Алматы облысында ұшақ апатынан аман қалған 35 жастағы Орынғали Зікірбаев есін жиды. Дәрігерлердің шешімен бүгін жансақтау бөлімінен шығарылды. Қазір ол әртүрлі жарақат бөлімде жатыр. Апат болған Балқаш ауданы жиделі елді мекенінен жедел түрде Алматы қаласына тікұшақпен жеткізілген науқасқа дәрігерлер шұғыл түрде ота жасаған. Түскен кезінде жамбас сүйек сынуына байланысты сырт ота жасалған. Бүгінгі таңда науқастың жағдайы орташа жағдай, есі анық. Науқас бүгін бөлімшеге ауыстырылды. Дәрігердің айтуынша, науқас толық аяққанша аталған емдеу мекемесінде жатады. 25 тамыз күні Алматы облысында 4 орындық жеңіл моторлы ұшақ құлап, ұшқыш сол жерде қаза болған. Ал ұшақта болған екінші адам Зікірбаев Орынғали ауыр халде ауруханаға жеткізілген. Алматы маңындағы Боралдай кентінен ұшып шыққан әуе кемесінің алдын ала болжам бойынша қозғалтқышы істен шығып, 100 метр биіктіктен құлаған. Арынша азаматтық авиация комитеті ұшақтың арнайы рұқсат қағазынсыз әуеге көтерілгенін хабарлады.